Қарағанды облысы өнеркәсіп пен көлік логистика саласындағы халықаралық байланыстарды нығайтуды жалғастырып келеді. Ресейдің Новгород облысының делегациясы іскерлік мақсатта аймағымызға келді. Шетелдік шенеуніктер мен кәсіпкерлер Сарыарқа арнайы экономикалық аймағының кәсіпорындарында болып, азаматтарды қабылдау орталығына барды. Азаматтарды қабылдау орталығы Қарағандыда биыл көктемде өз жұмысын бастаған еді. Ол тұрғындарға өзін мазалаған сұрақтарын қою үшін арнайы ашылған. Орталықта кесте бойынша айына бір рет басқарма басшылары азаматтармен кездеседі. Сол ғимаратта отбасына көмек көрсету орталығы орналасқан. Ресейлік қонақтарға оның жұмысы туралы көрсетілді және толықтай түсіндірілді. Біздегі мысалы бір қоғамның ішінде мысалы полициямен бірлесіп әлеуметтік қызметтердің жұмысы сондай бізде жеке сот орындаушылармен сот орындаушылардың жұмысы қызықтырды. Себебі бұл жерде балаға алимент төлеуден жалтарған азаматтарды жұмысқа орналастыру құжаттары болмаған жағдайда осы мекемеде орналасқан бізде мысалы цифрлық көмек көрсету орталығына документтерін қалпына келтіру құжаттарын соның бәрі оларға тиімді ұнады. Сол мәселе өткен бір жерге келіп бүкіл мәселелерді шешіп түйінін жасау отбасына комплекс түрде жан жақты көмек көрсету. Мұнда атамекен өңірлік кәсіпкерлер палатасының кеңсесі орналасқан. Онда ресейлік және қарағандылық кәсіпкерлердің кездесуі ұйымдастырылды. Қатысушылар екі өңірдің де өзара тиімді ынтымақтастық үшін жоғары әлеуеті бар екенін атап өтті. Новгородская область – бұл аса үлкен аймақ емес. Өңірде 600-де халық тұрады. Облыста негізінен өңдеу кәсіпорындары орналасқан. Бюджет кірісінің 40% өндірістен тұрады. Сондай-ақ минералды тыңайтқыштар өндіреміз. Шамалы фермерлеріміз де бар. Осының бәрі ескере келе сіздерге де пайдалы болады деп ойлаймын. Біздің Новгород облысына келіңіздер. Бірлесе әріптестік орнатуға дайынбыз. Делегацияға кәсіпкерлік ұйымдардың мүшелері де кірді. Бизнес өкілдерінің мақсаты жаңа нарықты қамтуды көздейді. Қарағанды вообще, да, в целом это промышленный кластер, наверное, да, в Казахстане самый центр. Қарағанды өңдірісті өңір. Оған қоса екі астананың орталығында орналасқан Қазақстанның орталығы. Сондай-ақ біздің Новгородты Санкт-Петербург пен Мәскеудің ортасында орналасқан өндірісі дамыған аймақ. Сондықтан екі облыстың өзара қарым-қатынасы екі елге де тиімді болады деп ойлаймын. Қарағандыда Ресей Федерациясының көптеген кәсіпорындарымен ынтымақтастық орнатылып, 33 келісімге қол қойылған. Бізде ресейлік капиталдың қатысуымен 1200-ден астам компания жұмыс істейді. Бұл өзара қарым-қатынас орнатуда ортақ ұғым мен тәжірибе қалыптасқандығын көрсетеді. Жаңабек Нар, Айнар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.